Біліммен білі, білік Әдеп пен тәртіп талапқа сай келмеген ағымдағы жылдың алғашқы тоқсанында ында 117 солтүстік қазақстандық мемлекеттік қызметші тәртіптік жауап жауапкершілікке тартылыпты оның екеуі жұмыстан қолған. мамандардың жауаптылығын арттыру және тиісті ережені бұзған жандарды жазалау мақсатында қазір әр органда арнайы комиссия жұмысы істейді облыстық санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінде құрылған топ бұл төрт жиын өткізіп 11 адамға қатысты іс қозғаған тақырыпты әріптесім байболат бектемірұлы сабақтасын мемлекеттік қызметші қоғам айнасы бұл оймен біреу келсет біреу келіспейді себебі кейбір жандар ел арасында болып жайтқан жайттарды қорыта келе бес саусақ бірдей емес деген пікір ұстанады иә қазір лауазымды тұлғалардың қарапайым мамандардың қатысуымен түрлі фактілер тіркелуде осы орайда алысқа бармай ақ өңірдегі статистиканы мысалға келтірейік солтүсік қазақстан облысы бойынша мемлекетік қызметкерлер бірінші тоқсанда екі мың жиырма екінші жылдың жыл басынан негізгі жүз он жеті тәртіпік жауапкершілікке тартылды олардың ішінде ол сөгіс қатан сөгіс ескерту ә, сәйкес келмейді өзінің жұмысына сәйкес келмеуі және жұмыстан шығарылуы ә, осы ә, неге қарайтын болсақ екі мың жиырма ә, бірінші жылдың несімен ә, ә, салыстырсақ ә, бірінші ә, тоқсанмен ә, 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 жиырма пайызға біз азайды ә, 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 сонда мемлекеттік қызметшілер не бүлдірген статистикаға сүйенсек қызметкерлердің басым бөлігі өз міндеттерін дұрыс орындамаған біреуі білмей қателік жасаса екіншісі салғырттықтың салдарынан сан соққан осыдан жауапқа тартылған жандардың біліктілік деңгейі төмен болғанын оғынуға болады Комиссия ол жергілікті мемлекеттік қаршы органдарда Өткені жергілікті мемлекеттік органдарда жұмыс ұм... несі үлкен ұм... жауапкершілігі және жұмыс ұм... қарайтын сұрақтары көп өйткені өзі қызметшілері де көп мемлекеттік қызмет істері агенттігі заңсыз жазаға тартылған қызметкерлердің құқықтарын қорғайды яғни таяқтың екінші ұшын да қарайды миссиямыздың бірі ол мемлекеттік қызметшілердің заңсыз немесе басқа әрекеттерін сақтау қорғау бізге әрбір мемлекеттік қызметші хабар берсе немесе басқа хабарла біз оны білсек өзіміздің жұмысы сайында біз тәртіптік іс ашамыз қараймыз қарастырамыз қандай бір нелер талқылатын болса онда біз осы заңсыз алынған тәртіптік сөгісті немесе ескертуді немесе басқа бір нелерді жазаларды біз оларды жоямыз мамандардың жауаптылығын арттыру және тиісті ережені бұзған қызметкерлерді жазалау мақсатында қазір әр органда арнайы комиссия жұмыс істейді облыстық санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінде құрылған топқа бес адам мүшелік етеді бұл жандар ағымдағы жылдың алғашқы тоқсанында төрт кеңес өткізіпті жиындарда он бір адамға қатысты іс қаралған екен по итогам работы диинарной өткізілген кеңестердің қорытындысы бойынша бес мемлекеттік қызметші тәртіптік жауапкершілікке тартылды ал алты адамның кінәсі анықталмады біз бұзушылықтарды болдырмау бағытындағы жұмысты жалғастырудамыз қазір арнайы мамандар түрлі іс шаралар ұйымдастыру арқылы қызметкерлерге тиісті заңнаманың әдеп кодексінің сақталуын түсіндіруде қоса кетейік бүгінгі таңда облыстық санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінде 156 адам қызмет етеді Байбулат бектемірұлы Қазбек арықбаев муниципалдық телеарна